Ресейдің Ленинград облысының Киров ауданынан екінші дүниежүзілік соғыс кезінде қаза тапқан қазақ сарбазының сүйегі табылды. Ақмол облысы Гаршин ауылының тумасы Әбілқасым Жаманбаев 76 жылдан бері із-түссіз жоғалғандардың қатарында болған. Жауынгердің жатқан жерін ресейлік премьер-министр іздеу жасағы анықтады. Әбілқасым Жаманбаевтың туыстары да табылып, оның туған немересі атасының сүйегін елге алып қайтты. Бұл іске Қазақстанның Санкт-Петербурдағы бас консулдығы мен Ақмол облысының әкімдігі мұрындық болып, жан-жақты көмек көрсетті. Осы бір қуанышты оқиға куә болған Ресейдегі меншікті тілшіміз Нұртас Солтанұлының репортажы. Бұл жер Ленинград облысындағы Гайтылов ауылының іргесі. Дәл осы маңда, яғни Синявин биіктігінде соғысшыларында кескілескен шайқас жүріп, мыңдаған сарбаз қайтыс болған. Сондықтан іздеушілер дәл осы маңнан жыл сайын көптеген сарбаздардың денелерін табады. Мәселен, примирение іздеу тобы биыл да сәуір айында жұмысқа кірісіп, тура осы маңнан қазақстандық сарбаздың денесін қазып шығарды. Примирение жасағы бұл жұмыспен 15 жылдан бері айналысып келеді. Осы уақытқа дейін олар 100-ге тарта жауынгердің денесін тапса, соның ішінде шамамен 10 адамның ғана кім екені белгілі болды. Ал жерлесіміз Абдулқасым Жаманбаев, аты жөні туған жер анықталып, сүйегі елге қайтып бара жатқан тұңғыш қазақ сарбазы. Біз осы жерде бірнеше жылдан бері жұмыс істеп жүрміз. Биыл міне бәріміздің жолымыз болып, қазақстандық сарбаздың сүйегін таптық. Оның жанында тамақ ішетін ыдыстары, ас қасығы, бір тиын және медальоны болды. Сол медальонда жауынгердің аты жөні жазылған екен. Мәліметтер базасы арқылы қарап, оның Ақмола облысынан шақырылғанын анықтадық. Сосын әлеуметтік желіге хабарландыру беріп, туыстарын іздедік. Абырой болғанда марқұмның туыстары да тез арада табылды. Атасы жайлы қуанышты хабарды естіген соң, Қанат Жаманбаев Көкшетаудан алып ұшып Ленинград облысына келді. Хотим передать нашим поисковым отрядам, то, что мы нашли. Хотим, для нас большая честь вернуть солдата на родину. Абдулқасым Жаманбаев 1941 жылы Ақмола облысының Гаршин ауылынан майданға аттанады. Алайда небәрі бір жыл өткен соң хат хабарсыз жоғалады. Содан бері міне бақандай 76 жыл өтті. Оның артынан қалған жалғыз тұяғы Қайдар Жаманбаев әкесін өмір бойы іздеп өткен. Біз білмейді қай жақта жүргені. Сосын осы заманда мен өзімді компьютерде отырам, ода атамды таптым деп, осы списікті бар, без вести пропавшилар деген сөз бар. Енді тапқаным, мен ризамын. Енді қандай қуаныш елге келеді, осы аталарымыздың сүйектері елге жетеді деген, аруағы тиш болады деген сөз бар ғой қазақтарда. Ленинград жері қазақ жауынгерлерінің ерлігін жақсы біледі, әрі құрмет тұтады. Синявин биіктігінің өзінде батыр бабаларымыз қарынылған екі бірдей ескерткіш тұр. Өкініштісі, олардың көпшілігіне туған жерден топырақ бұйырмады. Ал Абдулқасым Жаманбаевтың денесі енді елге жеткізіліп, 9 мамыр күні Көкшетау қаласына жерленеді. Марқұмның немересі атасының жеке заттарын жергілікті мұражайға тапсырғалы отыр. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ленинград облысына.